Шағын қалалардың әлеуметтік экономикалық әлеуеті жыл санап артып келеді. Павлодардан 60 шақырым қашықтықта орналасқан Ақсу шаһарының бүгінгі тыныс-тіршілігі осындай қақтайды. Мемлекеттің қаржылай көмегін үзбей алып отырған мұндағы кәсіпкерлер қала мен оның іргесіндегі ауыл аймақтардың 900-ге жуық тұрғынын жұмыспен қамтып отыр. Бірдекілі өндіріс орнына иек артқан шағын шаһардың тынысы санаулы жылдарда жаңа қалыпқа түсті. Мемлекеттің қаржылай қолдауын сезінген 40-қа жуық кәсіпкер былтыр жергілікті жұртқа лайықты қызмет түрлерін ұсынған. Мәселен, таяуда ашылған мына автожуу кешеніне көлігін әкелетін ақсулықтардың қатары көп. Бұл қаламыздағы заманауи техникамен жабдықталған жалғыз автожуу кешені. Көлігімді осында ғана кіргіземін. Әкімдіктің, жалпы мемлекеттің мұндай кәсіпкерлерді қолдап жатқаны өте орынды. Биыл моноқалалардың дамуына республикалық бюджеттен 3 миллиард теңге бөлінеді деп жоспарланған. Мұны ескерген Ақсудың шағын және орта бизнес өкілдері халықтың тұрмысын түзейтін бірнеше жобалар ұсынуда. Моноқалалар дамыту бағдарламасы аясында жаңа гранттар берілді, 4 грант берілді, 20 жаңа орын жұмыс орындары ашылды. Осы жылға, 15-ші жылға 25 потенциальный жұмыс қойынды. Гранттарға үміттенген кәсіпкерлер бар. Бұл моноқалалар бағдарламасы бойынша ұсынылған мүмкіндіктерді пайдаланып үлгерген шағын тігін цехы. Өткен жылы ғана қалалық тұтынушыларға бұл кәсіпорыннан 17 миллион теңгенің бұйымы сатылған. Игі істі қолға алған кәсіпкер өнім шығару көлемін екі есеге ұлғайтпақ ниетте. Басында енді екі тігіншіні алып, екі машинкамен жұмыс бастаған. Қазір енді кішкене ұлғайттық, көбейттік деген сияқты бір цех ашайық деп отырмыз. Қалам қасапайдың цехында 8 шебер ұлттық үлгідегі жаңа киім үлгілерін ойластыруда. Себебі тынысы жаңа қалыпқа түскен қалашықта сәнге де ерекше көзқарас қалыптаса бастады. Клиенттерге ұнайды біздің өнімдеріміз, солардың қалауы бойынша тапсырыстарын орындап береміз. Және олар бір рет қана нетіп қоймайды, заказ бермейді. Алғасын айтып, солардың талғамымен жасағасын бізге тағы да келіп тапсырыс беріп жатады. Кәсіпкерлердің шаруалары тоқтап қалмас үшін инженерлік инфрақұрылым мәселесі де оңтайлы шешім тауып келеді. Бұл бағытта 270 миллион теңге бөлінген. Жүйелі көмек әлеуметтік жағдайдың тұрақталуына септігін тигізді. Қазір жүздеген жас отбасы болашағын осы қалашықпен байланыстырып, тұрғылықты халықтың саны 70 мыңға жуықтапты. Рымбек Қабиден, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, Павлодар облысынан.